сіздермен бүгін мен Аида Әділбек, суретші және өнертанушы. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы Қазақстан заманауи өнер тарихы. Қазақстан заманауи өнер тарихының қалыптасуына көптеген ішкі және сыртқы саяси әлеуметтік өзгерістердің ықпалы тиді. Бүгінгі Қазақстан мемлекетінің территориясында жүздеген жылдар бойы қалыптасқан дәстүрлі қолөнер өнері биік деңгейге жеткенмен де батыс елдеріне тән академиялық бейнелеу өнерінің сандары, яғни кескіндеме және мүсін өнері Қазақстанда тек қана Ресейдің саяси экспансиясымен басталды. Ол, яғни Ресей патшалығы және Кеңес одағы кезеңіндегі репрессияларға ұшыраған орыс және украин суретшілерінің жер аударылып келуімен және олардың қазақ жерінде шығармашылықпен және ұстаздықпен айналысуына тікелей байланысты. Оған қоса, 20-шы ғасырдың 50-60-шы жылдары қазақ кәсіби бейнелеу өнерінің үлкен өркендеу кезеңі басталады. Ол тікелей қазақ суретшілерінің Мәскеу және Петербургте суретшілерге арналған жоғары оқу орындарын бітіріп, Қазақстанда шығармашылықпен айналысуына байланысты. Ондай суретшілердің арасында Сабыр Мамбеев, Қанафия Тілжанов және Молдахмет Кенбаев сияқтылар бар. Жергілікті мәдениет дәстүрлерімен тығыз қарым-қатынасы және батыс елдерінен келген заманауи өнер қозғалыстарының ықпалы әсіресе 20-шы ғасырдың 80-ші жылдарының соңында сезіледі. Ол кездердегі саяси және экономикалық өзгерістер жағдайында өнер алаңында да үлкен және күрделі өзгерістер байқалады. Бұл кезеңде аса үлкен рөл атқарған шығармашылардың бірі Рустам Халфин. Сіздерге ол жайлы Орталық Азия өнерінің тарихы дәрісінде аталып өткен болатын. Және де оның шығармашылық ізденістері. Ол ізденістердің одан кейін келген жас суретшілерге және жалпы өнер қауымдастығына ықпалы таусылмас. Онымен қоса осы кезеңде пайда болған көптеген өнер ұжымдары және әсіресе Алматы қаласында пайда болған өнер галереяларының ықпалы Қазақстан заманауи өнерінің бастапқы қадамдары мен және оның ары қарай даму барысына үлкен әсер тигізеді. Осы кезеңде қалыптасқан суретшілер топтары, мысалы Қызыл трактор, Көксерек, Voyager және Азия арт сияқтылар, өздерінің шығармашылықтарында жаңа медиумдарға сүйеніп, дәстүрлі өнер тәсілдерінен алшақтайды. Оған қоса өздерінің акцияларын, перформанстарын, инсталляция және объектілі өнер туындыларын олар тек қана музей және галереяларда көрсетпей, қаланың алаңдарына, көшелеріне шығады, табиғатқа, яғни дала немесе таулы жерлерге барып көрсетеді. Сонымен қатар олар мүлдем өнерге лайықты емес орындарды таңдап, сол жаққа қарай ұмтылады. Бұл кезең психологиялық жағынан қарастырғанда Кеңес одағының құлдырауымен байланысты әрбір жаңадан құрылған дербес мемлекеттердің өзінің саяси және экономикалық жолын іздеумен байланысты. Кеңес одағының құлдырауы тек қана саяси экономикалық дағдарыспен байланысты емес, ол идеологиялық дағдарыспен байланысты. Бұл жаңа мемлекеттер тек қана саяси және экономикалық ізденістерде болмай, сонымен қатар идеологиялық ізденістерде болады. Олар көбінесе ұлттық бірегейлік жолдарын іздейді. Осыған орай суретшілердің де дәстүрлі өнер әдістемесімен кеңістіктерінен кетіп, басқа ізденістерге келуі орынды болып көрінеді. Осы кезде пайда болған Қызыл трактор ұжымы өз шығармашылығында аса көп көңіл бөлген тақырып ол аталмыш ұлттық бірегейлік идеологиясы, сонымен қатар Қазақстанның географиялық және мәдени орнына тікелей байланысты. Евразия континентінің қақ ортасында орналасуы олардың ойынша батыс өнер іс тәжірибесін үйреніп, біле тұра оны өзгешелеп, қазақшалап алудың көп мөлшерін және мұршаларын береді. Ұжым 1990 жылы Шымкент қаласында қалыптасады. Оның қалаушысы Уфадан келген Абылхан Қастеев училищесінің мұғалімі Виталий Симаков. Ұжымның басқа мүшелері болып келетін суретшілер ол Молдақұл Нарымбетов, Саид Атабеков, Смаил Баялиев және Арыстанбек Шалбаев. Егер ең басында бұл топ суретшілер өздерінің шығармашылығын Малевичтің студиясын зерттеумен айналса, батыстың постмодернистік бағыттарымен таныса келсе, кейіннен олар өз өнерінің бағытын жергілікті мәдениет
дәстүр және этникалық өзгешеліктерге бағыттайды. Қазақ этносының мәдениетіне бет бұрудың тағы да бір үлкен себебі ұжымның орталық фигурасы Молдағұл Нарымбетовтың ықпалы. Суретші өз шығармашылығында қарапайым қазақ ауылдары және қазақ мәдениетінің индустриализациялаудың арқасында болып жатқан өзгерістерді бейнелейді. Оның танымал жұмыстарының бірі Балбал инсталляциясы. Балбал деп біз Орталық Азияда табылған қорғандардың жанында тізбектеліп орналасқан тас мүсіндерін атаймыз. Олардың пішіні өте қарапайым, бірақ та бет әлпеті адамға ұқсастырылған болып бейнеленетін. Нарымбетов болса, ол дәстүрлі тас материалын қолданбай, өз мүсіндерін ол ескі машиналардың дөңгелектерінің резинкесінен жасайтын. Яғни Нарымбетов дәстүрдің де жаңа кезеңге сай өзгеруіне әкеліп соғатынын айтпақшы болған. Осы қоғам өзгерістерін ол әсіресе қиқоңыз кейіпкері арқылы бейнелейді. Қиқоңыз Нарымбетовтың айтуы бойынша өзінің майда қолдарымен үлкен шарды да дөңгелетіп жүруге күші жетеді. Бұл мүсін суретшінің өзі үшін заманауи өркениеттің белгісі. Себебі қиқоңыз тек қана жаңа нәрселер жасап қоймай, сонымен қатар баяғыдан бері келе жатқан яғни мәдениеттік құндылықтарды өңдеп түрлендіреді. Қызыл трактордың аса танымал перформанстарының бірі бақсылардың тазарту рәсімінен алынған қимыл қозғалыстарға толы жұмысы. Суретшілер тобы бұл жұмыс барысында бақсыларға тән киім кешек киіп, музыкалық аспаптарды қолданады. Сонымен қатар басқа да табиғи материалдарды өңдеп жұмыс ретінде көрсетеді. Олар ағаш, киіз, жүн, мата сияқты материалдармен жұмыс істеу арқылы қазақтың қол өнер, сонымен қатар монументалды ұсталық өнерлерінің мысалдары арқылы заманауи мәселелер жайлы өз ойларын көрсетеді. Әсіресе Қызыл трактордың тағы бір мүшесі Саид Атабековтың жұмыстарында көптеген текстильді және матамен жұмыс істеу байқалады. Оның «Ұйқы қалқаны» атты жұмысында суретші әскери қалқанға ұқсас матамен және мақтадан тігілген көрпе тігіп, оны горизонталды түрде тігінен тік орналастырады. Бұл ұйқы процесінің қорғансыздығы және бітпес соғыс немесе әскери мобилизацияның қосындысы. Бүгінгі күні тыныш ұйқыға батудың мүмкінсіздігі жайлы. Сонымен қатар оның «Дала қасқырлары» атты фотосурет сериясы көкпар ойынның сәттерімен сомдалады. Ол өте қатыгез және күрделі болып келетін ойын, кейде пасықтықты кездеседі. Бұл ойын барысы қазіргі нарықтық қарым-қатынас немесе бүгінгі әлемнің жеңіс пен жеңіліске деген көзқарасын көрсетеді. Тағы бір өнер топтарының бірі ол 1994 жылы құрылған көксерек тобы, ол Ербосын Мелдебеков және Қанат Ибрагимовтан тұратын. Олар да Қызыл тракторға ұқсас этникалық өзгешеліктерге көңіл бөлетін. Дегенмен олардың жұмыстарында көбінесе көрермендерді таңғалдырып, кейде қорқыныш тудыратын элементтер болатын. Олар Қызыл трактор сияқты бақсыларға сілтемелейтін жұмыстарын символикалар арқылы бейнелемей, өте нақты тікелей көрсететін. Яғни бұл құрбан шалу болса, олар шынымен де музей немесе галереяларда қой сойып, қан ағызып, көрермендерге шай ішетін кеселерден мұнай ішуге шақыратын. Олардың акциялары мен перформанстары реакционистік болып, сол кездегі мәселелердің өзектілігімен байланысты. Ербосын Мелдебековтің 2001 жылы жасалған «Брат мой, враг мой» жұмысы екі егіз сияқты ерлердің бір-біріне қарама-қарсы ауыздарынан мылтықтың оқпаны шығып тұрған бейнеден тұрады. Бұл екі кейіпкердің арасындағы күйзелістің себебі бізге белгісіз. Өнертанушы Андрей Фоменко айтпақшы, бұл екеудің арасындағы күрестің негізі бір нәрсе үшін бәсекелестіктен басталса, кейіннен себебі артқы планға өтіп, бәсекелесудің өзі үшін адам мен адам арасындағы күрестің шыңына жетеді. Қазақстан заманауи өнер тарихында осындай жас суретшілер топтастықтары көп болған, және әлі де жаңадан туындап жатқандары да бар. Олардың арасында Кадми Қызыл немесе Хорс Милк сияқтылары да бар. Олардың әрқайсының өздерінің өзгешеліктері және өмір сүру мерзімдері белгіленген. Басында айтылғандай, өнер тарихы сол жердегі саяси әлеуметтік тарихпен өте тығыз байланысты.
Қазақстан дербес мемлекет болып құрылғанға дейін және кейін көптеген оқиғалар мен мәселелерді бастан кешкен. Сондай оқиғалардың көбісі экологиялық апаттармен байланысты. Мысал ретінде, біз Невада-Семей атом полигонын алсақ болады. Берлин және Қазақстан арасында жұмыс істейтін Алмагүл Меңлібаеваның Курчатов 22 атты видеоарт жұмысы көрермендерді кеңестік Курчатов атты қалаға алып кетеді. Ол кезеңде оған тек 22 деген номер беріліп қойған. Бұл 18 мың шаршы шақырым территориясында 40 жылдар бойы 450-ге жуық атом тәжірибелері өткен болатын. Видеода суретші документалды және жасанды бейнелерді қолданып, 5 каналдан көрсетілетін жұмыс жасаған. Видео жергілікті тұрғындар мен атом жарылыстарын өз көзімен көргендердің сұхбаттары және тарихи ақпараттардан тұрады. Тағы бір экологиялық апаттардың бірі ол Арал теңізінің тартылуы. Арал теңізінің суының тартылуы 1960 жылдардан басталып, бүгінгі күнде теңіздің су массаларының өте кішкентай көлемі қалған. Қазіргі кезде оның орнында Аққұм атты шөлдала бар. Судың тартылуының ең басты себептері ол Амудария және Сырдария өзендерінің өндірістік кешендерге, яғни мақта өндіретін жерлерге суаруға қолданылғанын себебінен. Аққұм даласында қазіргі күні көптеген қайықтар қалған. Сол қайықтардың біреуінің командирі болып, Александр Угай қазақстандық фото және видео суретшінің атасы болған. Александр Угай ең бірінші рет Аралға 2001 жылы барады. Ол оның шығармашылығындағы алғаш жұмыстарының бірі болды. Кейіннен ол «Ковчег» атты инсталляцияны жасайды. «Ковчег» ол қайық сынды өте үлкен өнер туындысы. Дегенмен де қайыққа қарағанда ол вертикалды емес, горизонталды түрде орналастырады және көптеген тартпалардан тұрады. Әрбір тартпаның ішінде фотосуреттер орналасқан. Бұл суреттер Угай отбасының архивінен алынған. Бір-екі жылдан кейін ол Аралға оралып, бұл туындыны жалғастыруға ұмтылады. Бұл коллаждар Александр Угайдың отбасының архивті фотосуреттері және Google Earth ландшафтарының бейнелерінің қосындысы болып табылады. Архивтегі суреттер ол Угай отбасының осы Арал теңізінің жағалауында тұрған жылдары, яғни 1947 және 75 жылдар аралығында түсірілген. Ал Арал теңізінің бейнелері ол Google Earth қолданбасы арқылы табылған. Александр Угайдың аталып кеткен жұмысынан көрген тақырыптар, яғни жеке және ұжымдық естеліктер, мәні уақыт ағымының қысымында туатын шындықтың өзгеруі және территориялардың құрылымы мен топология мәселелері тақырыптары кездеседі. Және бұл тақырыптар басқа да оның шығармаларында, яғни видеоарт және фото туындыларында көптеп зерттеледі. Угайдың соңғы жылдарда жасаған «Обскуратон» атты сериялары фотосурет және мүсін медиумдарының қасиеттерінің қосындысы. Туындылардың «Обскуратон» деген аты айтып тұрғандай, «Обскура» деген бөлігі камера «Обскура», яғни фото жасау құралдарының ең қарапайым түріне сілтейді. «Обскуратон» ол мүсін тектес кішкентай тесіктері бар қара қорап болып келетін объект. Қораптың іші фотоқағазбен қапталып тұрады және тесіктерді белгіленген уақытта ашқанда фотоқағаздың бетіне суреттер түседі. Бұл фотоқағаздың бетіндегі реактивтердің арқасында жасалынады. Кейіннен суретші фотоларды шығарып, қорапты сыртқа қарай айналдыру арқылы пейзаждардың абстрактілі бейнелері қапталған мүсін жасайды. Бұл туындыны Александр Угай ол Польшадағы резиденция кезінде ойластырып табады және сондай-ақ эксперименталды фото және видеоға өз шығармашылығында көптеп бет бұрады. Сонымен қатар алдында аталып кеткен Алмагүл Меңлібаеваның да шығармашылығында фото және видео бейнелерге толы шығармалар көп. Оған қоса суретшінің жұмыстарында әмбебап, яғни әлемдік танымал архетиптер және оның өзінің құрастырған мифологиялық құрылымдары жергілікті шындықпен еркін үйлесе жүреді.
Алмагүлдің перформанстарында және фотосерияларында ең басты кейіпкер болып, әрдайым қыз бала немесе әйел болып келеді. Олар тарихи немесе мифологиялық кейіпкерлердің рөлін ойнайды. Сондай мысалдардың бірі Меңлібаеваның «Transoxiana Dreams» атты жұмысы. Бұл арал өңірінің ландшафтының күрт өзгеруі мен оның тұрғындарының өмірлерінің қалпы баланың көзімен бейнеленген. Яғни бұл жердегі басты кейіпкер ол балықшының кішкентай қызы және оның қоршаған ортасында болып жатқан байқаулары. Бір күні қыздың әкесі теңізді және балық аулайтын жерлерді іздеуге кеткенде, ол өзінің жолында көптеген мифологиялық сонымен қатар таңғаларлық жаратылыстарды кездестіреді. Сондай жаратылыстардың арасында ол жартылай ат, жартылай адамнан тұратын денелерді кездестіреді. Бұл Қазақстанның территориясында тұрған сақ және басқа да тайпалардың Грекияның жазушысы Геродоттың жазбаларындағы кентаврларға теңеген сілтемесіне байланысты. Қазақстан заманауи өнері тарихын айтқанда, біз сонымен қатар жеке тұлғаларға да тоқтап кетуімізге болады. Солардың арасында өте көрнекті және алғаш жол салушылардың бірі ол Георгий Трякин Бухаров. Оның сүйікті материалдары ескі жиһаздар, дөңгелектер, сантехника және тағы да басқа ескі құсқы базарлар немесе қоқыс арасынан табылатын заттар. Суретші бұл қоқыстарды өнер туындыларына айналдыру арқылы объектілерге рухани, сонымен қатар дәрежелі екінші өмір береді. Суретшінің монументалды мүсіндері қазақстандық және шетелдік қорларда, мұражайларда кездестіріледі. Осындай абстрактылы, сонымен қатар монументалды мүсін дәстүрін жалғастырушылардың арасында, мысалға, аталып кеткен қызыл трактордың мүшелерінің шығармашылығынан көруге болады. Мысалы, Смаил Байәлиевтің шығармашылығынан. Смаил Байәлиев өзінің перформанстарымен танымал болғанымен де, мүсінші ретінде де ерекше жұмыстар жасайды. Сондай шығармалардың арасында түрлі темір бөлшектерінен құрылған аттың басының мүсіні бар. Алып мүсін мұрны жоғарыға атылып тұрған жануарды бейнелейді және бұл ескі көлік және басқа да құрылғылардың бөлшектерінен жасалған жұмыс болса да, ол өте үлкен аздылықпен орындалған. Жұмыс бүгінгі күндегі көліктердің салтаттылыққа үйреншікті мәдениеттегі атпен теңесу метафорасы. Қазақстандық ұжымдарды айта кеткенде, біз шығармашылық тандемдерді де айтып кетуіміз керек. Ондайлардың арасында аса ерекшеленетін дуэттер ол Ғалым Маданов пен Зәуреш Терекбай және Елена мен Виктор Воробьевтар. Бұл тандемдер ерлі-зайыптылардан тұратын суретшілер. Суретшілердің жеке шығармашылығы қарқынды дамығанмен де олардың аса танымал туындылары дуэтте жасалынған болатын. Мысалы, Маданов пен Терекбайдың шығармашылығы ғылыми зерттеулік қасиеттерге тән. Олардың шеберханасындағы барлық жобаларға байланысты кішкентай нобайлар өте оқыпты түрде жиналып, сонымен қатар бір-бірімен байланыстырылып, жалғастырылып, жабыстырылып, көптеген альбомдарға жиналған. Яғни ол альбомдар әрбір жобаға байланысты деректер мен ақпараттардан тұрады және кейіннен олар визуалды жинақы кескіндерге айналады. Әсіресе олардың коллаж туындылары қазақ дәстүрлі қолданбалы өнерінен алынған эстетикамен және визуалды қасиеттерге өте жақын болып келеді. Олардың «Сон разум» атты инсталляциясы жұлдызды аспан астындағы төсек пен жылы көрпеден тұрады. Дегенмен, егер өте мұқият қарасақ, көрпе шынымен де пластиктан жасалынған, өте шағын сарбаздардан тоқылған болып келеді. Және төсекте ешкім жатқан жоқ, яғни бұл сарбаздар бос ұйқыны немесе бос кеңістікті қорғап жатқандай. Осы мысал ретінде біз Маданов және Терекбай шығармашылығындағы визуалды қызықты және амбивалентті деректерді танимыз. Аталып кеткен тағы да бір шығармашылық дуэт ол Елена және Виктор Воробьевтар. Олардың шығармашылығының басты тұғыры өздерінің отбасылық өміріне қарай бағытталған. Олардың шығармашылығы қандай да бір үй үшін ұқсас әлем құрастырумен байланысты, сонымен қатар осыған байланысты ол әлемде қандай да бір пафостыққа орын жоқ.
Сонымен қатар олардың шығармашылығының негізі болып, авторлардың күнделікті өмірі және олардың барлық өмірлік сәттерге деген жедел реакциялары болып табылады. Сондай-ақ күнделікті бақылаулардан туатын шығармалардың бірі ол «Украшение для неба» фотосериясы. Бұл жұмыста біз көшені безендіруге арналған детальдардың біреудің мойнына тағатын моншақтарына ұқсас екенін көре аламыз. Сонымен қатар олардың өте әзілді фотосериялары да бар. Бұндай жұмыстыға біз провинциальный дыры атты туындыны жатқызуға болады. Бұл фотосуреттерде біз ауылдағы дәретхананың ішіндегі тесіктің суреттерін көреміз. Яғни суретшілер өздерінің шығармашылығын күнделікті өмірден және қарапайым нәрселерден романтиканы іздеу мен табудан құрастырады. Осыған ұқсас әзілділікпен және сонымен қатар өз уақытының ерекшеліктері мен мәселелерін өте дәл және өзекті етіп көрсете алатын суретшілердің бірі ол Рашид Нұрекеев. Суретші өз ойлары мен рефлексияларын бейберекет етіп, нобайлар арқылы жинастырып, кейіннен материал немесе керекті объект табу арқылы оны кескіндемеге немесе мүсін түрінде көшіреді. Ол өзінің шығармашылығының тұжырымын фотокамераға теңейді. Яғни оның жұмыстарында сол кездегі мәселелерге байланысты лезде фиксация бар. Умывальник атты инсталляцияда шетелдік поп және тұтынушылық мәдениеттер өмір салтына жергілікті адамдардың ғибадат ету әдетін әзілді түрде бейнелейді. Бұл инсталляция қымбат кран мен панелінің бетінде SpongeBob портреті бар қол жуғыш болса, оның сырты сәнділікке тартылғанымен шкафтың ішіндегі су ағатын тұтқаның орнында шелек орнатылған. Яғни суретші мәдениет тағдыры үшін тұтынушылық философияның мәнсіздігін айтады. Тағы да бір әзілдірікпен ерекшеленетін суретшілердің бірі ол Сәуле Дүйсенбина. Соңғы жылдары Дүйсенбина архетиптің қалыптасуы және оның біздің заманымыздың мәдениетінің құрылымына енгізілуі жайлы зерттеу жобаларын жасайды. Ондай күрделі тапсырманы орындау үшін ол өте нақты ортаны қолданады, яғни қолданбалы дизайн саласын таңдайды. Оның «Kazakh Funny Games» атты сериясы танымал кейіпкерлер мен қазақ мәдениетінің басты элементтерінің қосындысынан пайда болған паттерндардан жасалынған бірқатар сәндік бейнелерден тұрады. Мұндай кейіпкерлер мен элементтердің арасында қазақтың дәстүрлі тіршілігінің негізі болған және бүгінгі күнге дейін болып келе жатқан қошқар мүйіз өрнегі, сонымен қатар суретші өзекті мәселелер, яғни экология мәселелері, саясат мәселелерінде осы жұмыста қозғайды. Соңғы жылдары қарқынды түрде популяциясы азайып бара жатқан киіктердің бейнелері арқылы, сонымен қатар дәстүрлі костюмге киінген әйел адамдарының денелері арқылы көрсетеді. Суретші өз ойларын интерьер дизайны және тұрмыстық заттар дизайны арқылы шешеді. Осылайша бүгінгі дәріс арқылы біз Қазақстан заманауи өнер тарихының қалыптасуына және ондағы басты тұлғалардың шығармашылығына және ондағы тақырыптарға тоқталып өттік. Осылай біз бүгінгі бірінші дәрісімізді қорытындылаймыз.